Так, саламатсыздар ма, құрметті ханымдар мен мырзалар. Сіздерге телефонның памятін толтырмау үшін барлық медиа файлдар, яғни фото, видеоларды галереяға түспеу үшін не істеу керек деген сұраққа бір кішкене видео түсіндірме жасап жіберейін. Так, мынау WhatsApp. Бірінші WhatsApp-тың настройкасын ашамыз. Мына жоғарыдағы оң жақ бұрыштағы үш нүкте. Соның ең астыңғысы настройка. Так, бұл жерде бірінші біз чатқа кіреміз. Мынаған. Так, көріп тұрсыздар, мына жерде видимость медиа дегенге мына менде жаңа кнопкасы қосылып тұр. Яғни бұл қосылып тұрғанда барлық келіп түскен фото, видеолардың барлығы телефонның галереясына түседі. Сол жерден көруге болады. Ал егер бұны жоп жасасаңыздар, онда галереяға түспейді. Тек қана осы WhatsApp-тың өзінде сақталатын болады. Мен телефон памяті жеткілікті болғандықтан мен бұны қосып қойдым. Ол мен үшін керек. Сондықтан мен осылай тұра берсін. Осылай. Енді бұны түсініңіздер ғой. Одан кейінгі келесі сол чаттың астындағы данные хранилищеге өтеміз. Так, бұл жерде нені білдіреді? Яғни интернеттен бұны не жүктейміз, соны көрсетеді бұл жерде. Мысалға, мынау бірінші мобильный сеть дейді. Яғни телефонның өзінің интернетін пайдаланған уақытта нені жүктеуге болады? Мені көріп отырсыздар, мен фото мен аудиоға галочка қойып қойдым. Яғни фотолар мен аудио сообщениелер автоматты түрде жүктеле береді барлық чатта. Ал видео мен документтер олар жүктелмейді, бірақ келіп тұрады, керек кезінде өзім кнопканы бассам жүктеледі. Оны қазір көрсетемін. Осылай қойып қойдым. Ол не үшін керек? Ол жаңағы интернетті көп жаратпау үшін керек, бірақ қазір енді бізде шексіздік қой, мына видеоны қосып қойсам да болады бәрін. Ол кезде бәрі бірге түсе береді. Просто кейде ол кедергі жасайды. Бұрын интернеттің нашар болған кезде осылай настройка жасаған болдым, сол үйде қалып қойды ғой енді. Қазір енді ең максималды шексіздікке қосылғаннан кейін бұның бәрін қосып қояйын. Так, окейді басамыз. Wi-Fi мен тоже солай жасап қойған себебім, кейде көбінесе кейбір менде чаттар өте көп, кейбір чаттардан жіберген видеолар маған керек емес. Қайсы видео маған керек деп есептесем, мен соны өзім қолмен басып жүктеймін. Жақсы, документті қосып қойайық, сондықтан видеоны қоспаймын мен. Негізі мобильныйдан да сөйтіп қойайын, өйткені барлық видеолар маған керек емес. Қайсысы керек болса, мен соны өзім қосып аламын. Так, бұдан шығамыз. Енді чаттарға өтеміз. Так, мына сообщениемен тұрғандарға тимей қояйын. Так. Хорошо, любой бір чатты аша салайық мына. Өзіміздің серіктестердің чатын ашайық. Бұл жерде мына жоғары жақты басқан уақытта мына видимость медиа деген бар мынау. Осы жүктелген фото, видео, аудио сообщениелердің көрінуі. Соған басамыз. Бұл жерде по умолчанию да дейді. Яғни жаңағы бірінші мен көрсеткенде галереяға жүктеуге болады деген тұр ғой менде, настройка. Сол бойынша бұл ауыстыратын болсам, солай болып тұрады, осылай. Бұны шартты түрде ол настройка қарамастан бәрібір жүктелетінге қоюға болады, я болмаса бәрібір жүктелмейтінге қоюға болады. Нет деп, осыны қайсысын таңдайсыз, сол болады. Мысалға, мына жерде нет десем, бұл жүктелмейді. Бірақ бұл енді өзіміздің жеке чатымыз болғандықтан, бұл жердегі барлық информация маңызды болғандықтан, мен бұны қандай жағдайда жүктелетінін қойып қоямын, өйткені бұл маған бәрібір керек нәрселер болуы мүмкін, сондықтан бұны шартты түрде жүктейді. Қандай басқа жердің настройкасы қандай болса шартты түрде жүктейтін настройка қойып қойдым. Окейді басып, бұдан шығамыз. Басқа барлық чаттарда солай жасауға болады. Енді бұдан кейін мысалға мынаны өзіміз деген, ол енді менің өзімнің туысқандарымның чаты ғой. Мына жерде көріп тұрсыздар, видеолар жүктелмеген.
Егер мен мынаны басатын болсам, видео шартты түрде уже жүктеле бастайды. Бірақ мен өзім ойлаймын, бұны керек па, маған керек емес. Сондықтан видеоларды мен жүктемеймін, осылай тұрады. Ал фотолар жіберген болса, қазір көреміз. Фотолар жіберген, олар шартты түрде жүктеле береді, болды. Олар ешқандай сұраусыз жүктеледі. Ал видеолардың барлығы керек емес, көбінесе приколдарды жібереді, жаңағы маған керек емес видеолар жібереді. Ондайларды мен қарамаймын. Сондықтан ондай керек емес. Міне осы басты настройкалар осылай. Егер түсінбеген жерлеріңіз болса, менен сұрасаңыздар, қайтадан көмектесемін, жарай ма?